Assalamualaikum достар, сіздермен бірге мен блогер Ерсік, және де сіздерге көп рахмет. Мен 46 подписчик жинапсыздар. И мен өзімнің досым Вериді советовать еткім келеді. Вери ол менімен бірге Гоблин білесіз ғой, соған түсіп жүрген бала. Ояқта Гоблиннің орнына болмыздың бар. И мен сияқты балай подписаться етіп, колокольчикті шертіп жіберсеңіздер, и ол өте қуанышты болады. Давайте мен үшін жасаңыздар осыны. Ал сіздер видеоны көреріңіздер. Бәртіңіз сәлем достар, сіздермен бірге мен блогер Ершік және бұл ауылдағы өмір. Достар, әке қалайсыз? Әке, мен далада ойнасам бола ма? Болады. Так, неге барайықшы? Вери! Қашығым! Вери қашыға еткен тамаша. Вери, қалайсың? Ершік қалайсың? Жақсы, енді Хана қайда екен ол? Кетті шақырайық. Хана! Қашығым! Жарайды, кеттік. Біз онда ағаштардың арасында күте тұрамыз сен. Жүр. Так, ояққа әлі бармай тұрайықшы. Бірінші Ханамен бірге барайықшы. Жарайды. Так, соқта паркур боламыз. Жүрші, суға шомалайық. Хана! Шықсай, Хана! Бошты бір сағат қосы, не? Хана! Хана, шықта. Қаз, күте тұрыңдар. Ассалаумалейкум ағай. Ассалаумалейкум ағай. Алейкум ассалам. Так, сәлем достар, сіздермен болған Хана. Ерсік. Біздің осы неге біреу инопланетяндар, біз танымайтын адамдар шабуылса да осы дерейін. Сен не істейсің? мен әкеме барып айтатын едім. Мен подвалға кіріп кететін едім. Мен де подвалға. Хана, шықсай бол. Шығып бара жатырмын. Кеттіге, нәқа барып көріп. Хана, қалайсың? Қалайсың? Көп кездеспей кеттік қой. Very. Не болды? Жүр, Қазір нәрді қарап көрейікші бірдей. Тоқтаңдар достар. Бір дауыс шығып жатыр. Естасыңдар ма? Кете тұр. Балақты біреу. Қаш. Анау кемей. Әкеу, анақта бір дәу сұр бірдеңе келатыр. Сендер. Сейчас, подвалға келіңдер. Давай, подвалға кеттік. Подвалға. Әке, тұра тұрыңдар, мен қазір барам. Не? Подвал міне. Тұр. Давай, подвалға кірейік. Кіріңдер, давай. Кіріңдер. Әкем қайда? Так, Вери, қайдасың? Вери. Шығырып алдым ба не? Вери. Қазір барам, қазір күтетін. Вери. Достар, мен қорып тұрмын. Так, достар, аналар кіріңдер. Жылама. Давай, Жоқ, жылама. Вери, Әкем келген амағам. Жылама. Біз осақта қонамыз. Түнейміз. Нәрді тамақ бар ма айтпақшы? Бар, Тамақ бар. Тамақ, менде де кішкен тамақ бар енді. Мен салып қойдым. Так, достар, уже бір жыл өтті ғой. далаға шығып. Бүгін туған болған негізі. Далаға шығықшы. Еді, кеттіге қайттық. Шош кетті ғой, Құдай сақтай көр өзім. Ұрбандар. Не болған ақы? Әкем! Қалайда оларда кегімді алам? Почтан шығарым. Сұндық. Достар мәйренен. Не тауылдың? Вери. Не болды? Бергендер. Маған қылыш бер, мен охотник болғым келеді. На. Маған әкем қалай аң аулауды үйреткен, сондықтан Хана. Қара, Хана. Мә.
Ане, Хана, мал артыңа қара. Маған кирка берші. Хана, идиот. Ершік маған. Хана, идиот, мал. Нем? Көзін соқырмен. Ершік, маған кирка берші, мен Мен нақта кирка жоқ екен. Бастарды алып тастамасақ болмайды. Балта бар. Әкем маған берші. Сендер бұндай жұмысты Ане, балта. Сендер бұндай жұмысты істемеу керексіңдер. Сендер әлі ондайға дайын емессіңдер. Сенен не дегенмен охотниксің ғой. Так, енді не істейміз нақты? Давай кетейік енді. Жоқ, давайте ма бұл ауылды қайтадан өзін бұрынғы қалпына келдіреміз. Және өйткені бұл туған жеріміз. Елі бұдан да мықты бұрынғы кейінен де мықты қылып жасаймыз. Бұл не дегенмен біздің туған жеріміз емес пе? Иә, дұрыс айтасың. Біз неге ана подвалда қарап жаттық, неге соғыспадық? Өйткені біз баламыз ғой. Адамның басын ұстаған бір түрлі екен. Ай, мен шыңғырға түсіп кеттім. Егер де достар видеоны жатса, лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіз. Иә, достар, сіздер үшін тырысып аттық. Қандартымен тазалап тастайын. Түн болды. Болды бір үйге түнеу керек. Жүріңдер. Так, жүр подвалда. Балға кіре тұрақ. Жоқ, мен өзімнің үйімде ұйықтаймын. Не, әкемнің төсегі. Мен де өзімнің үйімде ұйықтайтын шығармын. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Ұйықтаңдар. Қайырлы таң. Қайталайық. Қайырлы таң, бәлкеме. Қайырлы таң. Мен ойламаппын, мынада ауызда оянам деп. Мен негізі түсіндіп ұйықтап көрейін деген ой болмайды ғой. Сөйтсем бұл шынымен екен. Айтпақшы, бұл ауылдың, яғни бұл ауылдың құру, яғни қалаушысы кім болады, яғни әкімі? Соны түсінбедім. Сен болса, сен айттың ғой. Жарайды. Сен не дейсің? Бір бақыт. Өздерің біліңдер. Мен болса, мен болайын онда. Достар, егер де екінші бөлім шыққан қаласаңыздар, не істеу керек білесіздер. Лайк басыңыздар, достар. Және де Веридің и, в общем, Хананың каналында давайте 20 подписчиксіңіздер. Екеуінде каналында 20 подписчик жоқ, ал сіздерге көп-көп рахмет. Достар, қалай, достар? Мен видео түсірмей-ақ 12 подписчик болды. Адамның басын жинаған бір түрлі екен бар ғой. Жеркенішті бар ғой. Сол ғой. Мен әкем басына болдым. Әкем қарным ашып кетті. Әкем маған. Достар, кешіріңіздер енді. Әкем маған охотаға қалай шығу керекенін үйретті. Давайте мен әкем ағаш жинаумен мынандай қылыш анау жасауды үйреткен. Жарайды, онда бар. Осы ауылда наколония бар ме еді? Наколонияны қарау керек, білмеймін. Біліңдер, қарап көрейік. Маған әкем стройканы үйреткен. Үй салып ба? Бүкіл қаланы салып беремін. Сосын тағы да бір сәт үйретпеді? Даже... Нет. Соны үйретті әкем. Маған әкем охота аң аулауды үйретті. Және де, яғни... Сен фермер болатын сәрсің, өйткені әкем фермер еді ауылда. Қалай егін егуді және де мал бағуды үйреткен тұғын. Достар, мен әкем осы жақта кузнец. Өте сағындым. Мен де. Енді, достар, по-любому әкемнің кегін аламыз. Мен барып қаза беремін дейді, мыналардың бастарын сап қоятын бір жер. Давай. Мен бастарды алып кет. Тоқта, бас берейін ба? Керек емес. Бас берейінші. Тағы бір бас бар. Қазан бас. Йо-майо, бір түрлі бар ғой. Көзіңнің алдында жүрген адамдардың басын жинап атырсың. Жеркешімі. Айтпақшы, достар. Қараңдар, мынау әкімнің баласы ғой. Йо, әкім тірі деп ойлап едім. Әкім де тірі емес бәне. Йо, достар. Басым. Жеркенішті бұл. Хана. Нана үшін Вериге апарып берші мына бастарды. Қарасай мен басымды.
Сен қуасың ба кішкене? Very. Ой, Хана ауырма. Сен. Не істеп жатыр? Хана, Не істеп сен жатыр? біздің әкелеріміз таптағанын білесің ба сен? Шеш ана басыңды. Мал екенсің ғой, Хана. Very мынау малдар ғой. Анау біздің әке, в общем, ауылдағы. В общем, very. Ой, Әкем, very. әке, сізді сағындым. На, Сізді на, кегіңізді қалай да алам. Әке, мен сізді қанты сағындым. әке, мен сіздің кегіңізді алам. Сіз егер мені көріп отырсаңыз, мен оған қарай талпынамын. Жарайды, барлығымыз әкеміздің кегін алғымыз келеді екен, онда олар бірінші ауылды құрып, сосын оларға қайтадан төтеп беру керек. Адамдар жинап алуымыз керек. Және де. Тоқташы, досым. Мә. Және де әкем маған не үйреткен? Мә. Ағаш жинауды. Мә. Тұра тұр. Кім? Аты кім еді? Хана, кел. Жаныма кел. Мына жерде мен сияқты қазып осы бастарды не істеп Мен осы ауылға керек ағаштар жинай берейін, я? Я сен бар ағаштарды жина, ал мен болсам бұл жердегі бас Қандар, на. Қандарды. Мен шетке барып келейін. Ханаға бер бар. Хана бергел, маған алып кет. Сен шетке кел. Ершік көп ағаш жинауға тырыс. Бізге ағаш Хана, мә, қандар. Ё-майо, мына жерде су жатыр ғой. Қандар кәдімгі су сияқтағы отыр ғой. Ё-майо, достар. Мынандай өмірімде мен бірінші рет көріп тұрмын. Уже менің кеше ғана туған күнім болды, әкемсіз өмірімде. Ал бүгін менің туған күнім. Very, айтпақша туған күніңмен. Рахмет. Туған күнімен. Рахмет. Мына жерде бас және де қандар қалмаған сияқты ғой, бірақ полибас қарап. Very, сен нешеге толып отырсың? Мен 14-ке толып отырмын. Мен бүгін 15-ке толдым. Хана, сен қанша Ал мен 13-те. Достар, мен ямаға құлап кетті жаздадым. Ё-майо. Айтпақшы, біз енді Так. Әкем менің Рома аты. Менің әкемнің аты Кити. Кити ағай, сіздің балаңыз бізге үміт болып, аманат болып қалды. Енді біз оған қараймыз. Жақсы бала өсіретін боламыз. Мен әкемнің кегін қайтсем де аламын. Кити, жоқ, үйтіге болмайды. Үйтіп кек сақтауға болмайды. Сенің әкең бұндай біреуге жынданған қаламады ғой. Ол Хана. Сенің Кити әкең сенің біреуге жынданып кек алғаныңды сен үшін кек алған. По-любому, олар біздің жауымыз осы ауылдың. Бірақ оларға үйтіп қатты жындануға болмайды. Олар... жарайды. Білмеймін олар кім екенін. Айтқандарым дұрыс шығар. Білмеймін олар кім екенін, бірақ маған бәрібір. Өлтірем ба? Өлтірем. Әкемнің... До конца әкем үшін. Әкем үшін кегін алуға дайынмын. Мен мынау қандарды суға лақтырып жіберейін. Давай, е. Фу. Мен уже ағаш жинадым мен. Мен тереңге лақтырайын. Фу. Барлығың үйге жиналыңдар, барлығың подвалға жиналыңдар. Қазір. Так, Вари неге шақырып жатыр екен? Не де болса барайын енді. Алма, е. Барлығың подвалдың ішіне кіретін болыңдар. Келетін болыңдар, яғни. Ерсик! Ау. Келе жатсың ба? Подвалда ешкім жоқ қой, мен уже келіп алдым. Мен қазір барам. Мен бара жатырмын. Қазір сендермен бірге жиналыс болады. Мен барлығыңа жұмыс беретін болам. Тоқташ. Мен басты лақтырып жіберуім керек. Лақтырма оны. Ой, Бери, қаяқтасыңдар? Келдім. Давай, кір. Хана! Қаяқтасың? Мен аяқтамын. Тезірек келіңдер.
Не болды, уж кеш болды ғой, қақта жүрсің. Басты лақтырған. Қазір ертең Та отырыңдар нормально. ертең біз ханаға ертең біз ханам, яғни ертең біз ершікқа үй салып беретін боламыз. Өйткені оның өзінің тұратын бір үйі болу керек. Ершік айтпақшы, сені мен осы ауылдың басты көзнесі деп тағайындам. Яғни сенен басқа енді көзнес жоқ, сондықтан сен. Жарайды. Маған жедел деп ғой. Маған желез алар керек. Жарайды. Ертең мен өзім шахтаға баратын болам. Мақұл. Ал Хана, сен не істейсің? Ал сен ханам, бізге осы саған ершік саған ағаштар әкеліп беретін болады, ал сен ол материалдардан үй жасап беретін боласың. Түсіндім. Жарайды. Әзірше жатып демалып алсаңдар болады. Мақұл. Осымен достар, біздің видеомыз аяқталады. Ал сіздермен бірге болған Вери, Хана және мен блогер Ершік. Пока-пока. Чао. Пока. Чао.